Сәлем достар, бүгін уәде еткенімдей ФБО-ға упаковканы қалай жасайтын көрсететін боламын. Поставка создать етуді алдыңғы видеода көрсеттім. Енді бірінші баркодын шығарып аламыз. ФБС-те шығаратын сияқты баркодты 2 штуктан шығарып аламыз. Ішіне барлығын жазуға тырысыңыздар, цветін, размерін. Сонымен осылай пупырка қағазды алдын ала размеріне сайғып мен өзім көп кесіп қоямын дайындап. Сосын осылай кәдімгідей упаковка жасай береміз. Бағасына келетін болсақ, бір коробканы 60-40 деген размерге салып, салмағы 25 килодан асып кетпеу керек. Мен примерно қазір 7-8 мыңға, именно бүгін 6 мыңға жібердім. Алдында 9 мыңнан 8 мыңнан бір коробкаға шығып отырды. Сосын барынша сіздерге мынандай ниша табу керек. Размері кішкентай, объемы кішкентай, бірақ қалатын пайдасы көп. Себебі мысалы мен аяқ киім сатамын, негізі аяқ киімнің салмағы объемы үлкен да, сосын коробкаға бір 5-6-дан келеді. Ол маған невыгодно болып қалды. Майда шүйде заттар жіберсеңіздер, тем более жақсы прибыл болатын болса, соны жіберген жақсы. Дайын тауарларымызды осылай коробкаға саламыз. Алдыңғы видеода көрсеткендей мен осылай штрих-кодтар шығарып алдым. Солай жабыстырамыз және артына жабыстырып тастауға болады. Сонымен қатар үлкен А4 бумагаға қай складқа апарасыз, ИП-ңіздің атын, номеріңізді жазып қойсаңыз болады. Бізде мына 2 коробка 18,5 килограмм болды. Сонымен складқа жол тарттық, складқа барсаңыз өздері түсіндіріп береді.